Тырналған тағдыр, шайқалған көп қой шаңырақ, қылданған қаның айқайлап кетті жамырап, қанжылып кетті зиялы жұрттың мыңдаған, ұрланған жанын шырылдап жатты қаңырап. Төлқұжатымыз тәуелсіз ел ғой сондағы, қайрат пен ләззат тәуелсіздіктің қорғаны. Табанмен сезген желтоқсан желі суығын, ел үшін олар жаурамады да тоңбады. Қақаған қыстың аязын сіз де ұғарсыз, ызғарын емес, самалын көрген шығарсыз. Қаншама батыр ұландарыңның арқасы, бүгінгі күні желтоқсан желі ызғарсыз. Желтоқсан желі ызғарлы, солдырды гүлді.